Саламатсыздар ма балалар? Балалар, біз ұлттық ойын ойнауды білеміз бе? Я, апай қандай апай ауылына барасыз? Ол жақта ата әжеміз тұрады ғой. Иә, ол жақта ата әжеміз тұрады. Ол ауылдың аты Қанталапай ауылы. Балалар, ол ауылда ұлттық ойындардың бәрін ойнайды екен. Соның ішінде Қанталапай ойын қатты қолға алған екен. Ол жердің балалардың бәрі асық ойынмен таласып ойнайды екен. Ендеше кеттік Қанталапай ойынына. Сәлемдер сізге ата. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қош келдіңдер балалар. Қанталапай ауылына. Келіңіздер, отырыңыздар. Асық біздің қазақтың ұлттық ойыны асық. Бұл асықтың ішінде хан асық деген болады. Мынау былай түссе көк болады, былай түссе шек болады, былай түссе алша болады. Бұны бір орынға жинап, бір бала шашады, сосын жинаймыз. Мына хан асықты кім жинап алады, сол ойынды бастайды бірінші болып. Ал балалар, ойнаймыз ба? Я, ата, асықты қайдан алады? Асықты біз қазақ бабаларымыз 4 түрлі малдан аламыз. Оның ішінде қойдан, ешкіден аламыз. Балалар қазір естіде қазақтың бұрынғы ұлттықтарына қазіргі ойыны бес тасты екен. Бұл бес тасты бұрынғы бес ұсақ тастардан алатынбыз. Қазір мына бес асықты қандақалды бұл бес асықты бірінші жерге алып жібереміз. Біреуіне жылдан өткен жердегі біреуді аламыз. Қолдарыңызды жаямыз. Әуелден балалардың өмірлері ұзақ болсын, дендерің сау болсын. Ақылдарын жариядай басып, білімдерін мәңгі ассын. Бірліктерін бекем болып, бірліктерін достықтарын берік болсын. Елдің ертеңі болып өсіңдер, ата-анаға қуаныш әкеліңдер, қуаныш сыйлаңдар. Дәстүрді қастерлеп, тәрбиелі болып бала болып өсіңдер. Алла жар болсын. Сонымен қош сау болыңыздар. Қар балалар қош сау болыңыздар.